Машина алғандардың типтері. Ей, родной, басың істесе, машинасы бар қызбен жүріп алсайшы. Иә? Машинамен Сен қыста, сияқты ма? Мұздама, жылы печканы қосып қоясың. Ей, родной, машина қалай? Дерзкий ғой, родной. Е, таңертең ғана алдым, прикинь. Кешке уже клиент тауып қойдым, сатамын бұйыртса. Жатпайсыңдар, е, анда, Ал. анда. Ал, продам деп қойған ба? Сұрайыншы ба? Брат! Неха, родной, сен күнде машина ауыстырасың, осы қайдан аласың бәрін? Ей, родной, аренда ғой, аренда. Е? Е, білесің ба, Арба Қазақстан деген бар Алматыда ше. Сол жерде 570 Lexus керек па, Mercedes керек па, Toyota 50 керек па, барлығы бар да. Еще новогодний скидка ойнайды, ертең 31 күні бір 50 алып қыздармен туда сюда, че там? Давай сей. Е, ма, братан, осындай бір машина алу керек еді. Е, Е, қымбат бірақ машиналар, е. Ақшаң жетпейді сен. Куртка алып алсай бірінші бол. Ә, брат, темекі шегіп, бір мусорларды тастап кетпеңдерші, ә. Болды, брат. Абайлап отырыңдаршы, абайлап, абайлап ше, пахан өлтіреді просто, братан. Мынау не, брат? Е, түспе. Өлтіреді деймін.